Алматыда криминалдық полиция қызметкерлері белгілі қазақстандық дизайнер Сәбит Сырханды өлтірді деген күдіктіні қолға түсірді. Алматы полициясына 18 қазанда түннің ортасында екі ер адам арасындағы төбелес туралы хабарлама түскен. Бұл туралы полицияға оқиға куәгерлері хабарлаған. Пәтер терезесіне не болып жатқанын бақылап тұрған 102 пультіне қоңырау шалушының айтуы бойынша үйдің ауласындағы белгісіз адам алдымен қарғыс шаудырып, содан кейін төбелес бастаған. Нәтижесінде олардың бірі құлап, екіншісі қылмыс орнынан қашуға асыққан деп мәлімдеді Алматы қаласы полиция департаментінің баспасөз қызметі. Оқиға орнына келген жедел жәрдем дәрігерлері жәбірленушіні тексеріп, қайтыс болғанын мәлімдеді. Қылмыс жасады деген күдікпен дереу 1991 жылы туылған азамат ұсталды. Ол жәбірленушінің сүйіктісінің інісі болып шықты. Күдікті кісі өлтірген мойындап, қарсыласын дұшпандық қарым-қатынас салдарынан ұрғанын айтты деп хабарлайды полиция департаменті. Тергеу барысында күдікті уақытша қамауға алынды. Кісі өлтіру бабы бойынша сотқа дейінгі тергеу жұмыстары басталды. Егер ұсталған адамның кінәсі дәлелденсе, ол 8 жылдан 15 жылға дейін бас бостандығынан айырылады. Тергеу Алматы қалалық полиция басқармасы басшылығының бақылауында.